Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасынан кейін ірі компаниялар дағдарысқа байланысты шығындарын қысқарта бастады. Бүгін Ақордаға келіп есеп берген Самұрық-Қазына әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев президентке жаңа жұмыс жоспарын таныстырды. Самұрық-Қазына қорына мұнай бағасының төмендеуімен ресей қаржылық жүйесінің дағдарысқа ұшырауы әсерін тигізген. Сондықтан ірі компания ретінде биыл жоспарымызды қайта қарап, бірқатар шығыстарды қысқарттық, дейді Өмірзақ Шөкеев. Мәселен, биыл Самұрық-Қазына қоры бірқатар стратегиялық маңызы төмен инвестициялық жобаларды жүзеге асырмайтын болып, 524 миллиард теңгені үнемдеуге шешім қабылдады. Оның ішінде өндірістік шығындар 7,8%-ға. Ал әкімшілік шығындар 20, инвестициялық жобалар 18%-ға қысқармақ. Ал президент 2015 жылға жұмыс жоспарын қайта қарауды, дағдарысқа қарсы бағдарламалар қабылдауды тапсырды. Самұрық-Қазына кіретін компаниялардың өздерінің жағдайы дұрыс болу керек. Бағалар төмендеп жатқан кезде жұмыс орындарын сақтап қалу, соларға жұмыс тауып беру мәселесі. Сонан кейін бұрынғы жоспарларымыз бар. Жекешелендіру мәселелері, оптимизация мәселелері, шығыстардың барлығын қысқарту, табыстарды көбейту,